Баршаңызға сәлем. Менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгінгі мастер-класта осындай донышканы қолдан тоқу арқылы корзинка тоқуды үйретемін. Арнайы узорымен өте әдемі кішкентай шағын корзинка тоқимыз. Ал енді видеоны толықтай қарамас бұрын каналыма тіркеліп лайк басуын ұмытпаңыздар. Енді біздегі қазір керекті заттарға мен шнурмен тоқимын. Полиэфирный 3 миллиметрлік андай полиэфирный жіппен тоқимын. 6-шы немесе 5-шы размерлі крючокты аласыздар өздеріңізге сәйкес. Және қайшы мен зажигалка керек міндетті түрде. Осы құрылғыларымыз дайын болса, және де мына біздің донышкамызды дайындап аламыз бірінші. Бұл донышканы менің өткен сабақтарымда мастер-класта бар. Идеальный домалақты қалай тоқу керек екен. Мына жоғарыда сілтеме бойынша қалдырып кетемін. Сол бойынша көріп тоқысаңыздар болады. Ал енді картинаның жоғарғы бетіне кірісетін боламыз. Яғни бізде мына жерде қатарымның аяқталған жері. Осы жерден бастап тоқимыз. Бізде мына беткі жағында тұрған бұл бізде петлялар. Петляның артқы бөлігі және алдыңғы бөлігі болады. Яғни екі бет бар. Екі жіп жүреді. Енді соның артында тағы қосалқы жібі болады. Не өтіп отырған жерде. Осы артқы екі петлядан ала отырып тоқимыз. Ең біріншісі бізде воздушный бір петля аламыз. Одан кейінгілерінің барлығы столбик без накида болады. Бұл бізде бірінші қатарымыз. Біз жоғары қарай көтерілгендіктен осылай етіп аламыз себебі қамына тұрған біздегі бергі бетіндегі жаңа петляның бергі бетіндегі жібі тірек ретінде мына жерде бізде сызық пайда болады сол үшін осылай тоқимыз. Неке столбик без накидамен айналдыра бірінші қатарды столбик без накидамен тоқып шығамыз. Артындағы петляны міндетті түрде қосып аламыз. Осылай, неке, мына қатарымызды жүнде отырамыз бұлай қарай. Осылай, өз бетімізше, мына қатардың соңына дейін тоқып шығайық, қатардың соңында кездесеміз. Неке, мен соңына келдім қатардың. Енді біз бұл жерде қатардың соңын басымен қосамыз. Ол үшін, мына біздегі тұрған петляны шығарып қоямызда, мына қатардың басы басталған петляға артқы бетінен әкеліп крючогымызды кіргізіп, осы петляны былай аламыз. Былай артқы бетіне шығарамыз. Біздегі мына жердегі қосылған жері көрінбес үшін осылай етіп аламыз. Галочка узоры болады. Былай. Бізде галочка. Яғни турамына тұрған петляның үстіңгі бетінен емес мұна жердегі. Мұна жердегі петлядан кіргізу арқылы алынады. Бұл бізде қысқа галочка болып аталады да. Енді ұзын галочканы мұна қасындағы тұрған петляның ең төменгі бетінен аламыз бұлай. Мінекей. Мұна ұзын галочка. Келесі қысқа галочка. Осылай кезек-пе-кезек тоқимыз. Енді мынаны мына жерден аламыз. Ұзын галочканы. Мінекей. Қысқа галочка. Өте оңай узор. Және өте әдемі болып тұрады. Сіздерді мен бірге
Тоқып көріңіздер. Тым қиындығы жоқ. Бірге тоқып әртүрлі әдемі заттарға осындай узорлармен тоқуға болады. Мінекей. Қысқа галочка, ұзын галочка, қысқа, ұзын, қысқа, ұзын. Жібімізді де қарап отырамыз, қатты бұралып кетпесін. Жөндеп отырамыз, әрбір петляларда. Бұны тек қана полиэфирлі шнурмен емес, жаңағы трикотаж шнур жіппен де тоқуға болады. Осылай енді қатардың соңына дейін өз бетімізше тоқып шығайық. Сосын екінші қатарды көрсетемін. Ары қарай тағы қатарларды кесесейік, осы қатардың соңында кесесейік. Мінекей, мен қатардың соңына келдім. Ең соңғысы менде үлкен галочкамен аяқталайын деп тұр. Мінекей, үлкен галочкамен аяқталды. Енді әдеттегідей қатардың басын соңымен мына крючогымызды шығарып, мына тұрған бірінші тұрған петляның натуран петляға кигізіп, мына петлямызды арғы бетке шығарамыз да, кішкен сәл тартамыз. Және өте қатты ұзын керек емес, тартып қоямыз. Қайта-қайта жөндеп отырамыз бұлай. Корзинамыз жоғары қарай көтеріліп баратыр бізде. Ендігі жерде мына галочкаға галочка тоқимыз қазір. Қатырған галочкаға, бірінші тұрған галочкаға тоқимыз бұлай. Одан кейінгісін бұлай тоқимыз. Мына жерде екі үлкен галочка тұр ғой. Мына бетінен және мына бетінен алып, осы екеуін бұлай тоқимыз. Енді осы екеуінің ортасындағы мына тұрған петляның галочка қылып кигізіп тоқимыз. Біздің узорымыз өзгеріп жатыр уже. Келесі бізде мына петляның орнына мына екеуін бұлай алып, жіпті кіргізіп алып, тоқимыз бұлай. Келесі мына жерде тұрған петляның ортасынан кигіземіз. Галочка. Бізде барлығы галочка узорымен кетеді де, мына тұрған сыртындағы крестикобразный, немесе X-образный, болмаса соты деп аталады бұл узорды. Әртүрлі атаулары бар. Мінекей, осылай біздің узорымыз өзгереді. Енді қатардың соңында өз бетімізше тоқып шығайық. Қатардың соңында кездесеміз. Мінекей, мен ең соңғы қатардың соңына келдім. Қатардың соңында бізде мына жерде
екі дай петля қалады. Осы екеуін біріктіріп тоқымыз. Осы жерден біріктіреміз де, енді әдеттегідей қатарымыздың басын соңымен жалғаймыз. Мұқият қараймыз. Екі. Жақсылап тартып, қарай шығарамыз. Әр қатар тоқып біткен сайын жүндеп қойып отырамыз. Біздің корзинамыздың бойын. Мінекей, біз екінші қатарды тоқып болдық. Үшінші қатарды, екінші қатарды қайталаймыз дегенде, каждыйына бізде қалай болады енді. Қысқа. Галочка. Мына жерден. Тап осы жерден. Ұзын. Галочка. Мінекей. Қысқа галочка. Жетен ұзын галочка етіп, осы қатарды толықтай тоқып шығамыз. Ұзын галочка, мына жерде ортасында, мына жерде. Мінекей, мына ортасында тесік бар. Соған кіргіземіз. Яғни кіші галочканы өзін тоқимыз қарапайым. Ұзын галочканы мына жерден. Мына жердегі тесікке кіргіземіз. Осылай қатардың соңына дейін тоқып шығайық. Қатардың соңында кездесеміз. Міне, мен қатардың соңына жеттім. Енді қатардың басын соңымен қосамыз. Ең соңғысы ұзын галочкамен аяқталды. Енді қалғаны тап алдындағы өткендей тоқи береміз. Біріншісін бізде мына жерде болады. Бірінші галочкамыз мына жерден басталады. Мына үлкен галочканың ортасына. Сосын екінші галочкамыз мына екеуін былай біріктіреміз. Осы ортасындағы тұрған галочка. Одан кейін келесі мына ұзын екі жібі арқылы тоқылады. Одан кейінгісі мына жердегі галочкаға. Осылай қайталап 4-5 қатар өз бетімізше тоқып шығайық. Яғни біз қазір өрнек қатарын тоқып жатсақ, келесі қатарда үлкен және кішкентай галочканы тоқитын боламыз. Бұл өрнек қатарында барлығы столбик безнакеда болып, бір қатар болып шығады. Өз бетімізше бірнеше қатарларды тоқып шығайық. Мен енді сіздермен бірге осы корзинамды тоқып бітіргеннен кейін кездесетін боламын. Міне, мен тағы да 7 рядты тоқып шықтым. Сіздер де өзіңізге қажетті биіктікте тоқып шығыңыздар. Енді соңғы рядта барлығын соединительный столбикпен мына шетін айналдырып шығатын боламыз. Соединительный столбик. Ол өте оңай.
на крючогымызды былай кіргізіп, на тұрған жіп, на біздің сайденене жасаған жеріміз, жаңа қосқан жеріміз. Сол жіптен өткізу арқылы былай не сайденетеміне стол беттер жасап шығамыз. Барлығының көлемі бірдей болу керек. Біреу ұзын, біреу қысқа емес. Әдемі ғылып былай не. Айналдырып шығамыз. Бұл узорды тек қана корзина емес, сумка, тағы басқа да тоқымалардың түріне қолдансақ болады. Өте әдемі, әрі ерекше узор. Мына сомын тап алдыңғы қатарлардағыдай былай қарай ішкі жаққа жібереміз. Екен, ішке сәл тартып, мына жерден енді жібімізді қиып тастауымызға болады. Не бізде өте әдемі, тегіз, өрнекті корзина шықты. Сіздер де менімен бірге тоқып көріңіздер. Егер де менімен бірге тоқыған болсаңыздар, каналыма лайк басып, тіркеліп, комментария қалдырып кетулеріңізді сұраймын. Келесі сабақтардан қалып қоймас үшін колокольчик батырмасын баса кетіңіздер. Алдымызда жаз келе жатыр, жаз мезгіліне әртүрлі жұқа береттер, детске және үлкен кісілерге арналған, және де шляпа тоқу мастер-класстары болады. Сол мастер-класстардан қалып қоймай, каналға тіркеліп қойыңыздар. Осылай жіпті айналдыра жасырып шығамыз. Ұшын күйдіріп, етіп жасырып қоямыз. Осында тамаша корзина шықты. Сіздерге үлкен рахмет. Видеомды соңына дейін қарағандарыңыз үшін. Келесі мастер-класстарда кездескенше сау саламатта болыңыздар.